Hayırlı geç, hürmetli konaklar, öner süyer kavım. Ertis Bayan öngürünün tuması, Kazak adibiyetinin jarkın ökülü, Kazak poeziyasında özündük örnegümen, kayratkerlik bolmısımen tanılgan akın, jurnalist, körkem audarmaşı, Kabdikarim Adırısov'tın 95 yıllık meritoyuna arnalgan konsertlik keşimizge hoş geldinizdir. Kalamger jayında jas urpaq jadında estelikterdi jaңgırtu bizdin kasiyetti parızımız. El gezip kayda barmadım, şalkıdım, kökte samğadım, köp jerdin tattım bal dämin jürekke, jürek jalğadım, su tattım ne bir özennen Ertistin dämin sezem men. Ақынның өзі жырлағандай, кіндік қаны тамған туған жеріне деген мәңгілік сағыныштың символы еді. Қадірлі өнер сүйер қауым, бүгінгі кеште ақын Қабдікәрім Ыдырысовтың өлеңдеріне жазылған әндер әуелейді. Ал кешіміздің шымылдығын түркештің көңілашар күйімен түрмекпіз. Орындайтын Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрі, дирижері, республикалық конкурстардың лауреаты, Астана Опера Театрының дирижері Қабдікәрім Ыдырысовтың немересі, қарсы алыңыздар Әлихан Ыдырысов. Тоғыз қасіретін еске алған Қабдікәрім Ыдырысов бірде ел жұрттың көңілін аулау біздің еншімізге бұйырды деп жазған еді. Домбыра үйреніп, әншілер сайысына қатыса жүріп, бірде ол Естай ақынмен кездеседі. Ал соғыс уақытында ауылға атақты Иса Байзақов келеді. Міне, бұл сәт болашақ ақынның өмірлік ұстанымын нықтай түседі. Кезекте ақын өлеңіне жазылған Жұмбақбай атайдың әні. Орындайтын Алмас Мұқатай. Қарсы алыңыздар. Demen min bide var, şalkı boyna pide var, şah
Жақсы өнер пас балаға, жақсы өнер пас балаға, атаң тартар сида бар. Жақсы өнер пас балаға, атаң тартар сида бар. Қазақ ертек жомбақ бар, кәне бері тыңдап қал. Atan oyun bastaydı, atan oyun bastaydı, tunda kıyma kolaktır. Atan oyun bastaydı, tunda kıyma kolaktır. Arkanın altın alkası, Bayanavul jurtunun enranına inalgan Bayanavul vals eninin jazıldu tarihi da ayrıqşa. 1962 жылы Баянауылда жазушы Зейін Шашкиннің 50 жылдық мерейтойы аталып өтеді. Сол тойда ақын Қабдікәрім Ыдырысов Баянауыл жұртшылығына бір өлеңін арнайды. Маржандай тізілген әсем сөз жиналғандардың жүрегіне жетіп селт еткізеді. Атақты композитор күйші Нұрғиса Тілендиевтің өлеңге ықыласа ауып ән жазады. Сол ән Баянауыл вальсі болып әуеледі. Қарсы алыңыздар, ортаға Баянауыл вальсы әнін орындау үшін өңірімізге танымал әншілер Серік Рысбекті және Анель Қанатованы шақырамыз. Көрдің бе сен Баянның шын қыздары, кеудесінде ойнаған жұлдыздары. Көрдің бе сен Баянның баурайында сайран салып ойнаған ол қыздары. Таулары биік айбынды, көлдері мөлдір айдынды, қыздары көрке бай күлі Баянның олдары көпке әйгі. Әдебиет сүйер қауым. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Алтынбек Нұхұлының Ертіс Баян өңірінің дарындылар көшін жалғастырған талантты ақын, тамаша өнер иесі Қабдікәрім Ыдырысовтың 95 жылдық мерейтойына арналған құттықтау хатын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Қазақ әдебиетінің ірі тұлғаларының бірі ұлттық тіл, тәрбие бағытында талғаусыз да дамылсыз еңбек еткен Қабдікәрім Ыдырысовтың артында қалдырған мұрасы телегей теңіз. Осыны ұлықтай білу, болашағын ойлаған елге ғана жарасады. Сондықтан
Бүгінде Қабекеңнің 95 жылдық мерейтойына орай бастау алған мерейтойлық шара баршаңызға құтты болсын. Оның мөлдір жырлары жас ұрпақты сусындатып, ұлтқа әрі қарай да қызмет ете берсін. Құрметпен Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Алтынбек Нухұлы. Кешімізді одан әрі жалғастырсақ, Қабдікәрім Ыдырысовтың жастайынан өлеңге деген талпынысы оны алысқа жетеледі. Талапшыл жас 1947 жылы Келеку шаһарында әйгілі ақын ағасы майдангер Қалижан Бекқожинді кездестіреді. Ақын тапсырмасымен бірнеше өлең жазып әкеледі. Соның ішінен мойыны озық деп табылған жылқышы сырын Павлодар облыстық Қызылту газетіне, қазіргі Сарыарқа Самалы газетінде бастырады. Алматыда өткен жас әдебиетшілердің слетіне қатысады. Міне, осыдан кейін ақынның өлеңге деген, өнерге деген талпынысы күшейе түседі. Кезекті Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестріне ұсынамыз. Оркестрдің орындауында Құрманғазының күйі «Адай». Академик Тұрсын Жұртбай атап өткендей, өлең өлкесіндегі әртүрлі әуеннің арасынан Қабдікәрім Ыдырысовтың үні ерекше естіледі. Ақын творчествосын тұтастай тұжырымдағандағы байқалатын басты даралық, патриоттық рух және қазақ халқының озық дәстүріне деген құрмет. Ақын еліміздің көптеген ел өңірінде шығармашылық сапармен болды. Сол сапарлардың әсерінен сұлулыққа тола жырлар дүниеге келді. Соның бірі әнін композитор Кенжебек Күмісбеков жазған «Қарқаралы мәні». Осынау әнді бүгінгі кеште дәстүрлі әнші Сәуле Мусипова орындайды. Қабыл алыңыздар. Сен оу туу
дейін жырлап Тәттім бет күйге орадай Сауықта сайран орының қымбат Жәзира жерім қарқаралы Самалы салқын жайлауым менің Күн сайын жайнап барадай Жазушы Әзілхан Нұршайықов ескерткіш тозады, ал естелік ескірмейді деген екен. Ендеше кезекті ескірмес естеліктерге берсек, көз көргендер, Қазақстан Жазушылар Одағының мүшесі, құрмет орденінің иегері, жазушы-публицист Жұматов Ғалымбек Сағымбайұлын және ардагер журналист Павлодар облысының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері облысымызда Қазақ радиосының негізін қалаушы Балтабай Ғалия Құсайынқызын Төбел төрімізге шақырамыз. Қабдықадыр Мадырысов тек қана поэзияның, тек қана ақындықтың өкілі емес. Бұл кісінің жаңағы көріп отырсыздар, жаңағы қарқаралыны айтып жатыр, баянды айтып жатыр. Мынау ертіс туралы жырлары қаншама. Осының барлығы айналып келген кезде өзінің айналып табиғатына, жақсы көрген еліне қатты бір сүйіспеншілігінің белгісі. Енді Қабдықадырдың тақырыбы өте кең. Оның енді жаңағы әке жолы поэмасынан бастап қаншама үлкен келелі, үлкен бір оқиғалы осыншама заманымызда болған тарихтың барлығын қамтыған шығармалары кең. Сондықтан да біз қашанда үлкен бір жаңағы қазына ретінде еске алып, қазына ретінде бүгінгі жастарда оқитын дүние өте көп деп ойлаймыз. Сондықтан да бүгінгі кешіміздің өзі шынында сынайы бір халықпен кездесуі құтты болсын дейміз. Әлі де болса да ол кісінің поэзиясы жанып тұрған осындай бүкіл тыңдаушысы осындай сүйіспеншілікпен қабылдайтын адамдар көп деп ойлаймыз. Сондықтан да осындай кештер уақыт өткен сайын көбейе берсін, жақсылық өмірінде көп болсын. Құрметті жерлестерім, Қабдықадыр аға өзі артына өшпестей із қалдырған үлкен адам. Мен КазГУ-дың журналистика факультетіне оқуға барғанымда конкурстан өте алмай қалдым. Бұған дейін, енді бір ғана штрих айтып өтейін, Ертіс ауданында Қабдықадыр ағаны мектепте поэзия кешінде кездестіргенбіз. Сонда ол кісі Мұзафар Әлімбаев туралы, Қалижан Бекқожин туралы, Нұтфола Шакенов туралы біздің Кереку өңірінен шыққан ақындарды айта келіп, өзінің шығармашылығына тоқталды. Әке жолы деген романын бізге Мүбәрәк Жанбалинов айтқан. Сондай қиын заманда ешкім бұл тақырыпты көтермей жатқанда жаңағы саяси қуғындалған адамдарды айтуға қорыққан кезде бұл кісі бірінші рет поэма әкесі туралы жазды деп. Сондықтан да бұл кісінің ролі басқа ақындардан ерекше деп сөйтіп бізге ол кісіні таныстырған болатын. Содан Ертісте кездестік. Мен ол кісіге сұрақ қойдым. Әке жолы романы деген кітабы бірінші шыққанда кішкентай мынандай болатын. Оны Мүбәрәк аға келіп бізге таныстырып оқып әдеби кеш бәрі өткен болатын. Сондықтан ақынға сұрақ қойдым. Аға,
Akın bolu oñay ma, kıyın ba? Akın bolu üşin kanday bolu kerek dep. Sonda ol kisi küldü de mağan aytı. Osı suraktı men de kezinde bir ak ret körgen İsa akınğa koyıp edim. Sonda ol kisi mağan bılay dep edi. Akın bolu üşin tüydök tüydök halıktın müñün aytatınday bir özün artında bir iz kaldıratın keremette öleñder bolu kerek. Sonda sen şın akın bolasın dep edi. Mine osı sözdi men sağan aytam dedi. Sosın oylandım. Ay menen akındık şıkpas. Soda men mine jurnalistika salasına geldim goy. Al endi üniversitette okuğa tüşe almay kele jatırım köşede jılap. Jaşılar odağı men üniversitettin arası bir kvartal bolmaydı ol kezde. Ya sosın eki adam aldımdan şığa geldi. Sosın kızım nege jılap kele jatırsın dedi. Jalt karadım, karasam Kabdükarim ağa. Közüm görgen adam koy. Bir jıl gana boldı koy ol kısım ekeşe. Osla men okuğa tüşe almay kaldım ağa dedim. Stajın jok, eki jıl staj bolu kerek. Bağam bari jaksı 4-5. Menin balım men ötü kerek et, men öte almay kaldım. Sodan ol kısı 4-tan nutpala şakenipke men ol kısını tanımayım. Mine ağanga tapsıram. Мен өзім Қырымға кетіп бара жатырмын деді. Демалуға деп сөйледі. Қазір самолеттен қалып қоям, ағаңды қосып жіберем, көмегі тиер деп сөйледі. Содан Нұтпола Шакенов ағамыз мені университетке деканға Тауман Амандосовтың алдына алып келді. Содан ол кісі айтты, мына Қабдікәрім Ыдырысовтың қарындасы сізге жіберді, өзі жол жүріп кетіп еді, маған тапсырды деп сөйледі. Міне мен сөйтіп КазГУ-дың журналистика факультетіне оқуға түсіп кеттім. Көрдіңіздер ме? Ол кісінің қамқорлығы, одан кейін екінші қамқорлығы Қабдікәрім аға Исаның қызы Шарбану Байзақова мен жиі араласып тұрды. Ол кісі, мен ол кісінің қолында тұратым ол кезде. Мақпозда тәтем үйінде аға келіп жүрді, тәтем кітап жазып атты әкесі туралы. Сол кітапты шығаруға көмектесті. Сөйтіп жүргенде бір күні қолқа салды Мақпозда тәтем. Қабдікәрім, осы мына қызымызға көмектесуіміз керек. 10 жыл болды Қазақ радиосынан үй ала алмай жүр деп сөйледі. Біз көмектеспегенде кім көмектеседі деп сөйледі ғой. Сөйтіп ол кісі былай деді: "Биыл балалар жылы емес пе?" деді. "Менің кішкентай Мәди деген ұлым бар. Өмірдің қиыншылығын көп көріп жүріп, ұлымыз екеуміз қалған кез болатын." Содан кейін Әшімов Байтен Әшімовке хат жазу керек. Балалар жылы биыл қызымыз үй алып қалу керек деді. Содан ол кісінің жолдасы Бәтіш апамыз Әшімовтың қабылдау бөлмесінде істейді екен. Хат сол кісі арқылы жетті, мен үйлі болдым. 6 айдан кейін 2 бөлмелі үй алдым. Міне бұл бір ғана маған көмектескен Қабдікәрім ағаның қамқорлығы. Ол кісі талай ақын жазушыларға, біздің ертегі өмірден Мейрам Асылғазин, сол кісі, соны да осы Алматыға бірінші алып барған осы Қабдікәрім аға қамқорлығын көрсеткен. Талай адамдар ол кісінің қамқорлығын көрді. Ағамның аруағы риза болсын, жатқан жері жайлы болсын, жұмақтың төрінен орын алсын. Қабдікәрім Ыдырысовтың есімі жерлестерінің жүрегінің төрінде мәңгілік сақталады. Мәселен, ақынның есімімен туған елі Ақтоғайда орта мектеп аталады. Сондай-ақ, былтыр қалалық мәслихаттың шешімімен Павлодар қаласында Қабдікәрім Ыдырысовтың атына бір көше берілді. Жыл сайын мектеп оқушылары арасында Ыдырысов оқулары өткізіліп тұрады. Жалпы, ақынның балаларға арналған көптеген шығармалары жас ұрпақ тәрбиесінде маңызды рөлге ие. Алдарыңызда Қабдікәрім Ыдырысов атындағы мектептің оқушылары Даниярова Жансулу және Рашитова Аяулымды ортаға шақырып, ақынның өлеңдеріне құлақ түрсек. Қабдікәрім Ыдырысов, қуаныш. Қуаныш деген сәйгілік, қуып жет жабыс жалына, қалады сонда сан жүйрік, ілеспей сенің шаныңа. Сәйгілік үсті жыр желік, желіп қал, қамшы бас, әйда, кезінде тоя бір көріп, қызықты қыздыр. Масайра, арала туған өлкеңді, желдіріп жүріп жер таны. Көтере білсең желкенді, әрдайым алға тартады желкенің желін желігін. Сәйгілік тартар алғазақ,
Tizginin serg senimin, kolunda ümit jalgızaq. Tım tentek, bayqa saygülük. Tizginnen kalma ayrılıp, ayrılsan düşpan daurıgıp, dostların kalar kaygırıp. Qadıkarım Adırısıf, aulım. Bəri de bəri esimde. Umutsam meni keşirme. Köterген yerden özinsin. Talpınıp alğa ösüge. Bəri de bəri esimde. Umutsam meni keşirme. Balapan jırım bal jinap. Qanatım qaqtı tösinde. Bəri de bəri esimde. Umutsam meni keşirme. Jar sıylap mağan ömürlik. Zor bakıt berdin enşime. Ахын Қабдікәрім Ыдырысовтың сатыр күйші Нұрғиса Тілендиевпен арадағы шығармашылық байланысы жайлы аз айтылып жатқан жоқ. Ендеше бүгінгі кеште Нұрғиса Тілендиевтің Махамбет күйі орындалуы саңдылық. Күйді орындайтын Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрі дирижері Әлихан Ыдырысов. Thank you.
Алдарыңызда өнер көрсеткен Қабдыкәрім Ыдырысовтың немере туысқаны Карина Темірболатова. Құрмет қошеметтеріңіз болсын. Ақынның сөзіне жазылған келші-келші балашым әні қазақ эстрадасындағы әсерлі әндердің бірі. Аталған әнді оркестрдің және камералық хордың сүйемелдеуімен Ерболат Аралбаев орындайды. Камералық хордың көркемдік жетекшісі Мадина Нұрғожинова және хормейстері Мадина Жармұхамбетова. Балашам, бір іске
istemey jatpayman. Өмірде етене жақын араласқан адамдар Қабдікәрім ақынның әншілік өнері де жақсы болғанын айтады. Естайдың қорланын кең дауысымен шырқағанда атақты әншілерден бір мысқалда кем түспейтін. Мен сол үшін Қабдікәрімді құрметті меймандар келгенде үйіме шақыратын едім. Байдангер жазушы Қасым Қайсеновтың естелігінде осылай дейді. Өзі де талай әннің авторы атанды. Келесі кезекті камералық хордың орындаушылары Еркеғали Рахмадиевтің «Харал» туындысымен жалғастырады. ...1978 жылы Қабдікәрім Ыдырысов Жазушылар Одағының басшылық атынан Павлодар өңіріндегі мерейтойлық шараларға қатысады. Онымен бірге лирик ақын Сағи Жиенбаев, атақты композитор Әсет Бейсеуф жүреді. Осы сапарда Әсет Бейсеуф Қабдікәрім Ыдырысовтың «Туған қалам Павлодарым» атты өлеңіне ән жазады. Бұл ән көп жылдар шырқалмай, орындалмай жаң басып жатты. Осы әнді осы кеште ұзақ жылдан кейінгі үзілістен тағы бір шырқау мүмкіндігі туып тұр. Қабыл алыңыздар.
Қабдікәрім Ыдырысов жарты ғасырлық ғұмырында ұлттық әдебиеттің, поэзияның асқар биігіне көтерілді. Азаматтық, жан тебірентерлік жырларымен, шынайылығымен көпшіліктің жүрегінен орын алды. Әндері тыңдарманның құлақ құрышын қандырды. Кезекті тағы бір әсем әнге ұсынамыз. Алмас Мұқатайдың орындауында «Қазақстаным менің әні». Қабыл алыңыздар. Қабдікәрім Ыдырысовтың есімі де, өлеңдері де
халқымен бірге жасап келеді. Артында қалған рухани мұраларына мәңгілік ғұмыр бұйырғай. Ақынның 95 жылдық мерейтойына арналған концертімізді әйгілі «Қайдасыңдар, достарым» деген әнмен түйіндегіміз келеді. Ойла бүгүт кезге шалындаган жашанып талай казак күндөт кезге айласаңдар достарым достар достар жүрсө кайда бирге де кой жанбас эске аласа болсун кайда кешир кайып беремес беремес де жолын іздеген осы мүді достық сенім әр қашанда өзгенен достар, достар жүрсің қайда бірге де қой жанымыз ес қаласы болсың дайда ел шырқайық бәріміз жетте досым отан келмейді осы жалын бар жүректе суымайды сөнмейді достар достар жүрсің қайда бірге де ғой жанымыз ес қаласы болсын дайда ел шырқайып бәріміз достар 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 жүрсің қайда бірге де ғой жанымыз ес қаласы болсың дайда ел шырқайып бәріміз ес қаласы болсың дайда ел шырқайып бәріміз Павлодар облысының әкімі Байханов Асайын Қуандықұлының атынан ықылас гүлі Құрметті қонақтар, қадірлі өлең сүйер қауым, өнер сүйер қауым. Ақын Қабдікәрім Ыдырысовтың 95 жылдық мерейтойына арналған концерттік кешіміз май аяқталды. Алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көптен көп рахмет.